Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve efdalus salati ve etemü't teslim ala seyyidil murselin seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahumme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehle ve ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. İnşallah biz sizlerin İmam Eş-Şurumbulali rahimehullah'tın Nurul İdah ve Necatül Ervah degen Hanefi mezhebinin fiqh nahatı yazgan kitabın metnini okudu. Жалғастырамыз. Біз алдыңғы отырысымызда таямум мәселесіне кірісіп, таямумның дұрыс болу 8 шартына тоқталған болатынбыз. Таямум мәселесін ары қарай оқуды жалғастыратын болсақ, имам Аш-Шурумбулали рахимахулла өзінің сөзін жалғастырып айтады. Ва рукнаху масхул ядайн валь ваджх. Таямумның екі рукні бар дейді. Біріншісі ол масхул ядайн, екі қолды сипау және де валь ваджх жүзді сипау. Неге? Себебі Аллаху Субханаху ва Тааля өзінің қасиетті Құранда фамсаху би вуджухикум ва айдикум мин, жүздеріңді және қолдарыңды сол жаңағы жер жынысынан болған, таза жер жынысынан болған топырақпенен сипаңдар деген аят келген. Сол себепті осы екі амал таямумның екі рүкіні болып есептеледі. Енді ва сунану таямуми сабаатун. Таямумның сүннеттеріне келетін болсақ, таямумның сүннеттері ат-тасмияту фи аввалихи. Алғашқы кезде, бастар кезде бисмилланы айту, таямумның сүннеттерінен өт тәртіп, тәртіппенен орындау, және де өл муалат, арасын үзбеу, амалдарының арасын үзбеу. Жаңағы жерге екі соққан кезде екі рет сипайтын болсақ, жүзіміз бен қолымызда екеуінің арасын үзбей орындау. Уа иқбалул ядайни бада вадиихима фит тураб. Жер соққан кезде, қолымызды топыраққа ұрған кезде екеуін иқбал жасау, алдыға жылжыту, және де уа итбаруһума, және де екеуін артқа тарту. Жер дұрамыз ба, алдыға жылжытып қайтадан артқа тартамыз. Сосын уа нафдуһума, келесі сүннеті екі қолды көтергеннен кейін екі қолымыз бір біріне ұрамыз, сілкейміз, және де уа тафрижул асабия, қолды жаңағы өзінің қалыпты жағдайында қалдыру. Қалыпты жағдайында қалдыру, қолды қатты қыспаймыз, қолды қатты ашпаймыз, тек өзі қалыпты жағдайында қалдырып, осыменен жерді ұрып, алдыға жылжытамыз, артқа қайтарамыз, көтереміз де екі қолымызды қағып, сілкіп, бір-біріне ұрып, ары қарай таямумымызды жалғастырамыз. Енді таямумды кешіктіру кейде мұстахаб болады, кейде уәжіп болады таямумды кешіктіру. Енді соның мұстахаб түріне тоқталатын болсақ, وَنُدِبَ تَأْخِيرُ التَّيَمُّمِ لِمَنْ يَرْجُو الْمَاءَ قَبْلَ خُرُوجِ الْوَقْتِ. Уақыт шығар алдын, егер де бір адам су табыладау деген үміт болатын болса, уақыт шығардан алдын су табыладау деген үміт болатын болса, онда ол адамға таямумын кешіктірген мұстахаб болып есептеледі. Бірнеше уақыт күтіп көреді. Егер су болмайтын болса, содан кейін барып таямум соғып, құлшылығын жалғастырады. Енді уәжіп. Таямумды кешіктіру кей жағдайда уәжіп болады. Уа яджибу тахиру бил ваъди бил маъ. Егер де бір адам су алып кеп берем деп сөз беретін болса, су тауып берем деп сөз беретін болса, онда бұндай жағдайда таямумды кешіктіру міндет болып есептеледі. Уа лау хафа ал қадаа. Тіпті намаздың шығып кетуінен қорқатын болса да, қандай да бір адам егер суды алып кеп берем деп уәде беретін болса, бұндай жағдайда таямумды сол суды алып келгенге дейін кешіктіру міндет болып есептеледі. Және де уаяджибу тахиру бил ваъди бис саубі ау ис-сиқаи ма лам яхаф ал қада дейді. Енді және де уаяджибу тахиру бил ваъди бис сауб, мысалы әурет ашық адамдарға қатысты бір адам, енді бұл жерде қосымша сол кешіктіруге қатысты қосымша мәлімет айтып жатыр имам Аш-Шурумбулали рахимахулла. Егер де бір адам әурет ашық адамға біреу жаңағыдай киім алып кеп берем деп уәде беретін болса, не болмаса жаңағы құдықтың басында, мысалы құдықта су бар, құдықтың басындағы құралдар жоқ су тартатын, сол құралдарды алып кеп берем деп уәде беретін болса, бұл жағдайда, бұл екі жағдайда егер намаздың шығып кетуінен қорықпайтын болса, онда әлгі адамды күту, таямумды жаңағы намазды кешіктіру міндет болып есептеледі. Енді
суды талап етуге қатысты, суды талап етуге қатысты келетін болсақ, ваяджибу талабул маи иля миқдари арбаи миати хутуатин. Егер де нақты судың жоқ екендігіне көз жеткізетін болсақ, ешқандай бір жақын арада судың бар екендігіне ешқандай бір дәлел, оған жаңағыдай соған меңзейтін нәрселер болмайтын болса, онда 400 қадам суды бір айналып іздеп шығу міндет болып есептеледі. 100 қадам алға, 100 қадам артқа, 100 қадам оңға, 100 қадам солға деген секілді. «Ин зонна құрбаху маал әмни ва илла фәләхи». Бұл жағдай егерде бұл төңірегінде амандық болатын болса, бір қауіп болмайтын болса, мысалы үйдің ішінде болса, үйдің сыртында қабаған ит бос жүретін болса, ит тісте болады деген сияқты, егер де ондай қауіп болатын болса, бұндай жағдайда, не болмаса дұшпаны болатын болса үйдің сыртында, бұндай жағдайда суды іздеу, суды бір жаңағы 100 метр алға, 100 метр артқа, 100 метр оңға солға қарап шығу міндет болып есептелмейді. Ал егер ешқандай бір қауіп болмайтын болса, тыныштық орнаған болса, онда бұндай жағдайда суды бір қарап шығу міндет болады. Енді ваяджибу талабуху мимман хуа маъаху ин кана фи махаллин ла ташиху бихи нуфус. Енді сапарда жүрген адамдарға қатысты, егер де қасында бір адамда су болатын болса, және ол адамның өзіне су жеткілікті болатын болса, ол суды қызғанатын бір себептер болмайтын болса, яғни су жеткілікті болатын болса, онда қасындағы сапарда жүрген адамнан суды бір ауыз сұрау міндет болып есептеледі. Су сұрамайынша таямумға кірісу дұрыс болып есептелмейді. Ва ин лам йутаху илля би саманин мислихи лазимаху ширауху бихи ин кана маъаху фадилан ан нафақатихи. Ал егер де суды тегін бермейтін болса, оны сататын болса, сол өзінің негізгі бағасына суды сататын болса, егер де бұл сапардағы адамның жаңағы сапарға жеткілікті өзіне нафақасына жететін ақшадан артық ақшасы болатын болса, онда бұл адамға сол суды сатып алу керек болады, таямум рұқсат болып есептелмейді. Ал егер де ақшасы жетпейтін болса, онда бұндай жағдайда бұл адамға таямум соғу рұқсат болып есептеледі. Енді таямуммен оқылатын намаздарға келетін болсақ, ва юсалли бит таямумил вахиди машаа минал фараид. Бір соққан таямумменен қалаған парыз намаздарын оқиды. Ва навафил, вәжіп болсын, нәпіл болсын, кез келген намаздарын оқиды. Ва сахха тақдимуху алал вақт. Және де намаздың, парыз намаздың уақытысы кірерден алдын таямум соқса да бізде ханафи мазхабында рұқсат болып есептеледі. Неге? Себебі бұл судың орнына толық орын басушы бәдәл болып келеді. Сол себепте бұл судың орнына толық судың үкіміне жүреді. Намаздың уақытысы кіргенге дейін, намаз кіргеннің өзінде де сол намаздың, сол бір таямумменен кез келген парызын, уәжібін, кез келген нәпіл намазын дәретін бұзғанға дейін, сол таямумы бұзылғанға дейін кез келген құлшылығын орындайды. Себебі бұл таямум бізде ханафи мазхабында толықтай судың үкіміне жүреді. Суға қандай үкім берілсе, осы жоғарыда айтылған мәселелерге қатысты таямумға да сондай үкім беріледі. Уалау кана аксарул бадан. Енді бір адамның денесінде жарақаты болатын болса, және де ол жарақаты денесінің жаңағы көп мөлшерінде болатын болса, ау нисфуху жарихан, не болмаса жартысы жаңағы жуылатын ағза мүшелерді алайық, мысалы жуылатын ағза мүшелердің көпшілігі, не болмаса жартысы жарақат болатын болса, онда бұндай адам таямум соғады. Ва ин кана аксаруху сахихан. Ал енді көпшілігі жаңағы жуылатын ағза мүшесінің көпшілігі сау болатын болса, басым көпшілігі, ғасалаху, жуады, сол сау жерлерін жуады. Ва масахал жарих, ал жарақаттың үстін бір сипап өтеді, жарақаттың үстін. Бұл егер де ол жарақатқа зиян бермейтін болса мәсіх жасайды осылай. Ал егер де мысалы үстінде таңба болатын болса, таңбаның үстінен мәсіх жасап өтеді. Ол алда иншалла таңбаның өзінің жеке үкімі бар, соған келген кезде толығырақ тоқталамыз. Уала яджмау байналь вуду'и ват-тайаммум. Таямумменен дәреттің арасын жинамайды. Таямумменен дәреттің арасын жинамайды. Дәрет алып болғаннан кейін, мысалы су табылмай қалатын болса, су жоқ болып қалатын болса, жаңағыдай адамның дәреті бар бойында. Енді жаңағыдай дәрет үстіне дәрет алған мұстахаб деген ниетпенен таямум, дәреттің үстіне таямум соғу рұқсат болып есептелмейді. Тек қана бірақ жағдайда рұқсат, ол жаңағы күмәнді су. Сулардың бабында өткен болатынбыз.
бізде күмәнді су бар, есек не болмаса қашардың ішіп қалдырған қалдық суы бар, сол жағдайда ғана таямум менен дәрет екеуі бірге алынады. Ал басқа жағдайларда таямум мен дәрет екеуі бірге жиылмайды. Енді таямумды бұзатын амалдарға келетін болсақ, уаян худуху нақидул вуду, таямумды барлық дәретті бұзатын амалдар, төменде алдыңғы дәрістерімізде өткендей дәретті бұзатын амалдардың барлығы таямумды бұзады. Және оған қосымша уал құдрату аля стиамалил маил кафи, дәрет алуға жеткілікті су пайда болған кезде бұл адамның несі таямумы бұзылады. Енді қосымша мәлімет ретінде қосымша имам Шурмбулали рахмаһуллаһ айтады, мақтуул ядайн ва риджлайн, екі қолы менен екі аяғы кесілген адам, мысалы жуылатын бөлшегі, мысалы қолы шынтақтан жоғары қарай кесілген, аяғы да тобықтан жоғары қарай балтырынан кесілген адамдар. Бұлар не істейді? Иза кана би ваджхи жарахатун ау жарахатун. Егер бұл адамның жүзінде жарақат болса не істейді? Бұл адам сумен де жуа алмайды, таямум да соға алмайды. Бұндай жағдайда бұл адамға Аллаһ субханаһу ва тааля Құранда ла юкаллифуллаһу нафсан илля вусъаха, Аллаһ тағала пендесіне ешқашан ауыр амал жүктемейді дегендей сол аятқа арқа сүйеп имам аш-Шурмбулади рахмаһулла, йусалли би ғайри тахаратин, бұндай адам ешқандай дәретсіз, таямумсыз намазын оқиды, намазын үзбейді дейді. Және де уала юид, намазын кейін қайталамайды. Бетіндегі жарасы кеткеннен кейін, мысалы бетін жаңағы жуатын мүмкіндік пайда болған кезде намазын қайталамайды. Аллах тағала баршамызды бұндай қиындықтан сақтасын. Иншалла осымен тоқтала шектелетін болсақ, имам аш-Шурмбулали осы соңғы үкімменен таямум мәселесін бітірген. Алла бұйыртса, алдағы отырысымызда екі мәсіге мәсіқ тарту мәселесіне тоқталатын боламыз. Аллах тағала екі дүниеге пайдасы етін ілім нәсіп қылып, соған сай амал жасап, сол амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астағфируку ва атубу илайк.